Абай облысындағы Шілбі кентінде мөлдір бұлақ апталығы басталды. Экологиялық бағыттағы бұл іс-шара республикалық таза Қазақстан акциясының аясында өтіп жатыр. Көпшілік Ертіс өзенінің жағалауын, көшелерді қоқыстан тазалап, көшеттер отырғызып, игілікті іске бір кісідей атсалысты. Шілбі жаңадан құрылған жаңа Семей ауданының орталығы. Бүгін кенттің көшелеріне 200-ден астам көшет отырғызылды. Тал егіп тазалық жұмыстарын жүргізуге жұртшылық жұмыла кірісті. Бүгін біз Шілбі кентіне келдік. Шілбі кентінде осы үлгілі ұрпаққа өнеге тәрбие ретінде ағаш көшеттерін егіп, сөйгені сенбілікке қатысайық деп, енді еліміздің таза болуы, көркеюі біз ол әрине біздің қолымызда. Сондықтан да халық боп, не жастар бар, үлкендер бар, не үлкен бүгін мынандай шуақты күні осындай бір іс-шара өткізіп жатырмыз. Таза Қазақстан акциясының тәрбиелік мәні зор. Себебі туған жердің көркеюіне үлес қосу әр адамның перзенттік парызы. Маңайын таза ұстап, табиғаттың ластануына жол бермеу азаматтық борыш, әрі жауапкершілік. По программе «Ертіс река дружбы». «Ертіс – достық өзені» бағдарламасы бойынша «Таза Қазақстан» акция саясында Шілбі кентінде бірнеше іс-шара өткізілді. Көп жұмыс атқарылды. Мұнда демалушылар өте көп келеді. Бұл жерге қоқыс тастап, ластамауды сұраймыз. Акцияға 300-ден астам адам қатысты. Арнайы техниканың көмегімен 5 тоннаға жуық қоқыс шығарылды. Ертіс достық өзен ұранымен өткен тазалық эстафетасын жаңа семейліктер көрші ауданға жолдады. Қарагөз Тұрмағамбет, Ержан Жақып, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Абай облысы.